әңгімелер жинағы каналына қош келдіңіздер қазақша контентті қолдап төмендегі подписаться деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар жүз мың оқырманға жүрдек пойыздың жан ұшыра салған гудоүні шиелі вокзалын ұйқыдан оятқандай болды шығыстан батысқа қарай жүйіткіген бұл поезд сан армандар арқалаған жолаушыларға бақыт тілеп тұрғандай әскери борышын өтеп елін сағынып келе жатқан үстеріндегі шенелерді сымбатты бойларына құйып қойғандай вагоннан түскен үш жігітке қыз келіншек тұрмақ қариялар да қызыға қарасты өздеріне елдің назары ауғанын білген олар алшаңдай басып маңғазданып қояды қолында гитарасы бар тәлтектеп жігітті орталарына алған оншақты шақты бозбала бұларды сондайдан көріп аман есен сау оралуларыңмен братандар деп жаппа тамған құшақтасып амандасты перронды жағалай орналасқан орындықтарға отырыса қалып шиелім әнін әлгі тәлпектеп гитарашы сүйемелдеп әскерден келген үш жігітті ортаға алып шырқай жөнелді күздің салқын кеші күн көзінің жылуы азайып соңғы жапырақтардың ағашы қимай жерге үзіліп түсіп жатқан шағы әскерден келген үш жігіттің бірі ақ сары өңді денесі шымыр жымиғанда бетінде әдемі ойық пайда болатын қыз біткеннің назарын еріксіз аударатын нұркен қасындағы екі әскери жолдасы жігер мен нұрланды үйіне қонақ етіп күтуде бөтен ауыл бұрын көрмеген адамдары болса да әскердің ыстық буы ма кім білсін бір екі шөлмектен соң ұзын бойлы жандарында оты бар денесін тік әрі еркін ұстайтын көрген жанды еріксіз өзіне баурап үйіріп әкететін жігер құлаққа жағымды қоңырын мен өлең оқи бастады жігердің сырға толы өлеңі мен өлең оқу стилі тым ерекше даусына барлығы сіледей тына қалатын жынды судың әсері бар және бөтен ауылдың жігітінің өнеріне деген іштей қызғаныштары ояна бастады бір біріне ымдасып қарап қояды ақын жігіттің ғажап үнімен жүректі шым еткізер өлеңін сыртқы бөлмеден ұрланып тыңдап тұрған қыз ішке қалай кіріп келгенін өзі де аңғармай қалды қара торы жүзіне мойылдай қара көздері иықтан төмен түсе өрілген қос өрімі жарасым берген бұл қыз нұркеннің тоғызыншы сыныптан оқитын қарындасы жәудір еді төрде барын тасымен өлең оқып отырған әскери киімі өңіне құйып қойғандай ақын жігітке көз алмай қарап қатты да қалды жүрек тұсы еш себепсізіз шаншып ішкі әлемінде бір ұлы төңкеріс бастала кетті мөлдіреген жанарынан ақын жігітті іштей ұнатып қалғандығын білу қиын емес ауыл жігіттері мұны байқап бір бірін түртіп қалысты мұнысы өзге ауылдың жігітінен жәудірді қызғанғандары еді осы жігіттерді біразы жәудірді ұнатып бірақ ағасы нүркенен бата алмай жүргендер еді әскери киімі өзіне жарасымды ақын жігіт жігер жәудірдің өзіне кірпік қақпай қарап тұрғанын аңғарды да іштей бір жымиып қалды жігіттің өзіне қарап жымиғанын аңғарған жәудір жанарын төмен салды да ытқып сыртқа шықты өне бойында әл жоқ жүрегі талықсып бара жатқандай екі беті ду ете қалды анасының жәудіржан ішке тамақты таси ғой деген даусынан ешиді. анасы ұсынған бірнеше табақтағы палауды алдындада у шуда болып жатқан қонақ бөлменің нақ төрінде өлеңмен жүрегін шым еткізген жігердің дәл алдына әкелді қыз ұсынған табақты ақын жігіт қолын созып алып жатқанда байқаусызда қолы жігіттің қолына тиіп кетті алапат дауыл соғып жібергендей бүткіл денесі шым ете қалды көзінің қиығымен жігітке ұрланып қарады жігіт мұның ішкі арпалысынан мүлдем хабар сияқты көз қырында салмады жәудір аяғын тез тез басып қонақ бөлмеден шығып кетті де дереу өз бөлмесіне кіріп керуертіне шалқасынан құлай кетті өзінен өзі күліп жігіттің саусағы тиген қолын нәзік саусақтарымен сипап әлі желден басқа ешкім шемеген ал қызыл ернімен әлсіз ғана сүйді сүйтті де өз өзінен ұялып бетін басып күліп жіберді көзі ілініп кеткен екен абыр сабыр айғайдан шошып оянды жәудір дереу сыртқа жүгіріп шықты ауылдағы тапчанда ақын жігіттің басын орап жатқан бинтті анасының қолынан қалай жұлып алғанын өзі де аңғармай қалды жігіттің шекесінен аққан қанды тоқтату үшін йод тамызып бинтпен байлап қолына жұққан қанды ылғал шүберекпен сүрте бастады іші елжіреп кеуде тұсы тағы да шым ете қалды ақын жігіттің қасында әлі де ұзақ болуды іші қаласа да сырт көзден ұялып анасына қолқабыс беруге жүгіріп кетті бірақ жан дүниесі алай дүлей шекесі жарылған ақын жігіттің мейірімге толы қой көзін ойша сүйіп келеді сүйіп келеді анасынан не болғанын сұрауға ауыл қызына тән ұяң ғана мінезінен аса алмады ертесіне ауылдың жігіттері келіп ақын жігіттен кешірім сұрап жатқандарынан ұққан жігердің бөтен ауылда емін еркін өлең оқып ән салғанын ауыл жігіттері жақтырмаған еді нұркен ұйқыға кетісімен сыртқа шығарып алып сабамақшы болғанда 10 шақтысын, он 10 алып, он жаққа лақтырған ақын жігітке тағы да бес алты жігіт келіп жабылып аямай тепкен қырғын айқайдан нұркен оянып кетіп ажыратпағанда аяғы не боларын кім білсін бөлмесінің терезесінен ақын жігітке қарап тұрған жәудір бүткіл болмысымен егіліп мөлдір жанарынан аққан ыстық тамшы алғашқы махаббаттың азапты да аяулы тамшысы екенін ақын жігіт сезбеді де сол күннен бастап жәудірдің көкірегінен кернеген ыстық сағыныш түн болса қыз жастыққа тамшы болып сіңіп жатты мектебінің ең үздік алтынға үміткер шәкірті екенін ұмытып сергелден күйге түсті бойын билеген белгісіз бір бейкінә сезім жас қызды тез есейтіп жібергендей жәудірдің өзіне деген сезімінен мүлдем бейхабар сымбатты жігіт жігер туған жерінде өзінің қызықты да шырықты өмірін сүріп жатты әскердің желігі басылмаған жас жігіт бойындағы күшін көше тентектеріне жиі күш көрсетуге жұмсап жүргенін әкесі естіп қалып жүрді бірақ қайсарлығы мен кісі тани алатындығы әке ашуын сабырға шақыратын сондай бір төбелестен ақ жейдесінің жағасы жыртылып келді ертесіне таңғы асты әкесі ұйқысын қимай жатқан ұлының бөлмесіне келіп жігер он минутта ас бөлмеге келетін бол деді әкесінің қатқылдау бұйрығынан жігер бір айқайдың болатынын сезіп іші апыл ғұпыл қолына ілінген киімін киіп беті қолын шала шайып дастархан басына келді әкенің қатқылдау қабағынан іштей сескенсе де сыртқа білдірмей астарыңыз дәмді болсын деп дастарханға қолын соза бергені сол еді әкесі қолын қағып жіберіп саған не жетпей жүр әлде мен саған осындай тәрбие беріп пе едім артыңнан ерген ініңе көрсетер үлгің осы меді. күні ертең әскери комиссиатқа барасың қапшағайға әскери гарнизонға жұмысқа қабылдап жатыр екен осымен әңгіме бітті деді ал осымен ас болсын деп қызыл кірең шайдан екі кесе ішті де жұмысына шығып кетті әкенің қатқыл да қысқа сөзінен кейін намысты жігіт жігердің тамағынан бір кесе шай әзер өтті нұркен жігіттердің қапшағайға әскери гарнизонға жұмысқа кеткенін және өзінің де сол жұмысқа барғысы келетінін кешкі асты әкесіне айтты балам сен әулетіміздің жалғыз ұя басарымызсың ғой жұмыс ауылда да табылады деген әке сөзіне нұркеннің іші елжіреп тумысынан момын әкесінің ішкі ойын бірден ұғып болды әке бір сөзіңіз ғой деп әкесі мен анасының қарындасы жәудірдің беттерінен сүйіп сыртқа шығып кетті жігердің қапшағайға кететінін естіген жәудірдің жүрегі атша тулап толқындай атқақтап кетті ішін ыстық от шарпып көкірегі өксікке толды бұл жас қыздың алғашқы махаббатына деген ең аяулы сезімі еді ертесіне күндегі әдетінен ертерек тұрған жәудір Айын алдында ұзағырақ таранды қысқалау күздік, ақ пальтосы күзгі қара етігі ақ береткасы бәрі бәрі өзіне өте жарасымды сабақ уақытынан ертерек шығып аудан орталығына баратын ауыл көліктерінің біріне отырып аудандық комиссиатқа келді комиссиат ауласында орындықтардың біріне келіп жайғасып сөмкесіндегі дөңгелек кішкене айнасын алып бас киімін түзеп қояды қасынан арлы берлі өткен жас жігіттер мойындарын бір бұрмай өтпейді жас қыздың ботадай жәудіреген көзімен тіп тік шашын әдемі мүсін кімнің болса да назарын өзіне аудармай қоймасы анық жан жағына жалтақ жалтақ қарап әлде кімді күтіп тұрғаны бірден белгілі кенет ой қарындасым мұнда неғып жүрсің деген құлағына таныс қоңыр үннің иесі ыстық сағынышты жанар, мен жалт қарады жәудір жігердік жүгіріп барып құшақтап алуға шақ қалды аға орталықтағы кітап дүкендерінен ұбт ға байланысты тест жинақтарын алуға келген едім сіздің осында келетініңізді ағамнан естіп сәлемдесейін деген едім деп ұялып төмен қарады кітап дүкендері әзір ашылмайды ғой мен ішке кіріп шығайын сен күте дүкенді бірге аралаймыз қарындасым деді де жігер ішке кіріп кетті қыздың қуанышында шек болмады мектептегі сабағын ұмытып басқа ғажайып әлемге де қалықтап ұшып армандап кетті кешікпей іштен жігер шыққанда ал қарындасым ағаң бұйырса қапшағайға әскери жұмысқа орналаспақ деп дәрігерлік байқаудан өту қағазын көрсетті қыздың ең өне бойын қимастық сезім шарпып өтті кеудесіне өксік тығылып тек сырттай жымиып қойды жас қыздың өзіне деген сезімі барынан бейхабар жігіт аңқылдақ сөйлеп келе жатыр әке мен шешеңнің жағдайы қалай сабағың жақсы ма нұркенге айт кешкісін біздің ауылда бас қосу болады келсін бірақ бірде бір сұрағына қыздың жауап болмады оған мән беріп жатқан жігіт жоқ самбырлап сөйлеп кітап дүкенінің есігін ашып қызға жол беріп өзі артынан ішке кірді дүкен сөрелеріндегі кітаптардан көз сүрінгендей сатушы сары өңді көк көз әйел бұларға бір қарап қойып амандық жоқ саулық жоқ не іздедіңдер деді сәлеметсіз бе деген жігер сатушыға оқты көзімен бір қарап қарындасыма ұбт ға байланысты тест жинақтары керек деп сатушыға тіктеп қарады жігіттің өткір көзінен қаймықты ма сатушы әйел жәудірдің қолына бірнеше жиынтықты ұстата салды қандай пән таңдадың кім болғын келеді деді дәргер болғым келеді бірақ қазір ол ойымнан айнығандаймын деді қыздың жауабынан есі сау ма дегендей бажырайып қараған сатушы алдымен таңдауыңды жаса сосын барып келерсің деді қатқылдау үнмен жастайынан кітапқа құмар болып өскен жігер бұл уақытта ілияс есенберлиннің көшпенділерін қолына алып кітаптың ішіне кіріп кеткен еді екеуі аудан орталығынан ауылдарға жүретін автовокзал бекетіне жаяу келді жәудірді ауылына баратын көлікке отырғызар жақсы қарындасым үйдегілерге сәлем айт нұркенді кешке ауылда күтетінімді жеткіз деді де ауылына баратын көлікке қарай аяңдады өзі отырған көлік терезесінен жігітке деген қимастықпен қараған қыздың жанарынан бір тамшы жас үзілді жәудірдің тып тыныш момақан ғана күндерінің бірі бір сәтте алпарысып күйге түсті ақын жігітке деген пәк махаббаты күннен күнге сағынышқа айнала бастады жүзінен күлкі кетпейтін бота көз арудың жанарына мөлдір шақ тұнғыла бастады ашық жарқын бала мінез қыз құрбыларынан оқшаулануды шығарды қызының бойындағы өзгерісті байқаған анасы қызым сені біреу ренжітті ме деп сұрады бірде оңаша қалғанда ауыл қызының ұяңдығы ма тісім ауырып мазамды алып жүр деп өксіп жылап жіберді қызының бұлай жылағанын бұрын соңды көрмеген анасы дереу жинал аудан орталығындағы тіс емханасына барасың деп мал қораның құлаған жерлерін бүтіндеп жүрген үлкен ұлы нұркенге қоңырау шалды апа бүгін жексенбі ғой емхана жұмыс жасамайды деген олына. ауылдағы доктор сәрсенбайдың баласы бақыт қой әкеңе звондап хабарлас деймін де жәудірдің маңдайынан сүйіп көзінің жасын сүртіп бәйек болды да қалды бақыт былтыр жазда ақтөбедегі медициналық академиясын бітіріп келген тіс дәрігері бір үйдің жалғыз ұлы көк ауди ойдым ойдым болған көше шаңын бұрқытып зулап келеді жүргізушімен қызу әңгімеге кіріскен нүркен, қарындасын ұмытып кеткен сияқты арасында екеуі күлісіп қояды олардың не айтып жатқандары тұрмақ бір сөздерінде естір емес жәудір бар ойы қазір тісімнің ауырғаны өтірік екенін айтса не деймін деп келеді иығына түскен шашын екі жаққа бөліп әдемі түйрегіш қадаған көз аруға бақыт сұқтана қарады түссем бөлмесіне қызды ертіп ағасы нүркенді коридорға қалдырып кетті қыздың сұлулығына сықтанған жанары қыздың өне бойын бір шарлап өтті де есімің кім қарындасым деді жәудір деді қыз баяу мектепте оқисың ба иә биыл тоғызыншы сыныптамын е бой жетіп қалған екенсің ғой деп орындықты ұсынды құрал жапықтарын алды да қайсы тісің аузыңда аша ғой деді қыздың отыз екі тісінің біреуінде де кінәрат жоғына таң қалған доктор қарындас тістеріңіз маржандай таптаза екен бәрі сау тістің қызыл иегі қабынуы болуы мүмкін деп жақпамай жазып ұсынды жолай дәріханадан жақпа майда әперді де ағасы Нүркен көрші ауылдағы әскери досы жігерге жолғып қайтатынын айтып қарындасын ауылға қатынайтын көлікке мінгізіп жіберді нұркенді жігер аңқылдаған мінезімен құшақ жая қарсалды. алды сәл бұйығылау нұркен оң қолын көкірегіне қойып әкей алейкум деп жігердің теледидар алдында отырған әкесіне амандасты жанары өткір қайратты қара шашына әлі ақ кіре қоймаған жігіт ағасы жасына келіп уағалейкум ассалам де балам төрлет деді нұркеннің үйге келетінінен хабары бар сияқты ас бөлмедегі үстел үстін түрлі тағаммен толтырып қойыпты дөңгелек жүзді ет жеңділеу келген сөйлегенде үні жүрекке жылы естілетін жігердің анасы иісі мұрын жаратындай бір табақ қордақта кеп, екі иығына дем алып тұрған шоқ самаурынмен тіл үйірер қызыл кірең шай құйды сыр өңіріңнің қара суығымен қыз ызғары қосылғанда солтүстіктің кәдімгі салқындығы сары кем түспейді бойларында жастықтың қайнаған қызу қаны бар қос жігіт сырттағы қызыл сынақ аязды шыбын жаққан құрлы көрмеді үйден сәл ұзай бере жігер анасы шыпыры пыпыры шығып кигізіп жіберген бас киімін күртешесінің қалтасына салып алды құлағың түсіп киіп деген нұркеннің сөзіне бастысы құлағы емес қауашақтың ішіндегі ми деп риясыз сүлкісімен аңқылдай күлді екеуі би кеш өтіп жатқан ауыл клубына әскердегі қызықтарын айтып қалай тез жеткендерін аңғармай қалды бұл желтоқсан айының оныншы жылдызы еді ертең жігердің арман қала алматы түбіндегі қапшағайға кететін күні сағынышын арқалаған жәудір бір жола томаға тұйық болып алды сырттай ғашық болған алғашқы махаббатынан күдерін үзгенімен сол бір қара торы ақын жанды жігіт бой жеткеннің кінәсі жүрегіне бір мекен мекендеген еді үй тірлігіне де сабағына да тиянақты ғыз, түн болса шимайлап өлең жазатынды шығарды өлеңдерін үлкен көп парақты дәптеріне жазып мектепке ұстайтын қоңыр сөмкесінің түбіне сақтап жүрді жігер аға мен сізге ғашықпын мұным бәлкім дұрыс та емес шығар бірақ мен бар болмысыммен бар жан тәніммен сізді құлай сүйдім оған Алла көәтеп басталатын дәптер жолындағы сезім хаты күн өте келе өлеңдерге айналды бар арманы бар ойы ақын жігітте енді көре алам ба жоқ па деген жүрегіндегі жігердің бір екі қағазы дұрыс болмай ауылына келгенін аудан орталығындағы емханадан бір сүгінді анықтама қағаз алып қайтадан қапшағайға кететінін естіп бота көзіне қуаныш ұялап кешке дейін өзінен өзі әндетіп жүріп әп сәтте тындырып тастады бір ғасырға татырлық ұзаққа соғылған түнді ұйқысыз атырды бозала таңнан айна алдында ұзақ таранған бой жеткен аудандық емханаға баруға құстай ұшты сағыныш пен қуаныш арпалысқан ұлы сезім жас қызға қанат бітіргендей талдырмаш мүсініне жарасымды ақ тоны мен қою бұйры қалың шашын жасырған ақ бөрігі жәудірдің қара торы өңін аша түскендей арқасындағы оқулықтары салынған қара сөмкесін алдына алып аудан орталығына баратын автобустың соңғы орындығына келіп жайғасты бір қараған жанды өзіне еріксіз баурайтын жанарынан жас қыздың ішкі қуанышын бірден аңғаруға болады терезеден ақ ұлпа жамылған тораңғылғыр мен тал теректерге сүйсіне қарап қояды барлық әлем өзіне бақыт тілеп тұрғандай аудан орталығына жақындаған автобус тоқтап үш жолаушы алды жәудір орыннан ұшып тұрып үш отырды өз өзіне өзі сене алар емес әлгі үш жолаушының бірі жігер еді жәудір орыннан тұра бергені сол еді жігер бірге мінген ақ сары қыздың құлағына бірден келерді айтып қыздың бетіне қарап сүйсіне күлді жәудір орнына сылқ етіп отыра кетті жаңа ғана қуаныш кернеген көкірегін қызғаныш оты шарпып белгісіз бір мұң оянғандай болды іштей жігітті жек көріп кетті аудан орталығындағы автовокзалға келіп тоқтаған автобус толы жолаушылар түсе бастады жігер алдыңғы есіктен алдымен өзі түсіп әлгі ақсары қыздың қолынан ұстап түсіріп құрмет көрсетуде жәудір жүрегін өкініш кернеп артқы есіктен түсті де кілт бұрылып теріс қарай кетті ондағы ойы жігерге көрінбеу жеңеше жақсы ағама сәлем айт деген таныс дауысты естіп сілді дей тұна қалды иә иә ақын бала сәлемдемеңді жеткіземін деп әлгі ақсары қыз өзіне жарасымды күлкісімен сыңғыр ете қалды бұл жігердің жақында үйленген немере ағасы беріктің үйіндегі жас шеңгесі еді жәудір өз ойынан өзі ялып кетті мен осы ақымақпын ба әлде жындымын ба анық қанығын білмей жатып сағынышым айналған жанды өкпеге қиғаным не деп үште өзіне ұрса жөнелді Сондайда ұзап кеткен жігіттің артынан аға жігер аға деп айғайлады ішінен жігер жаным деп айғайлағысы келіп ақтыр бірақ әттең жігер жәудірді көріп туған қарындасындай құшақтап бетінен сүйіп амандасты үйдегілер қалай сабақ үлгеріміңді өте жақсы деп естідім жарайсың қарындасым деп ештеңеден бейхабар жігіт қыздың арқасынан қағып қояды ал жәудір болса іштей тағы да құшақтап бетімнен сүйіңші деп өз оймен әуре емханаға кіріп шыққан жігіт жұмысым бітпеді екі жерге қол қоймады облыс орталығынан өтуім керек екен деді де сыртта өзінің күтіп тұрған қызға сенің сабағың жоқ па бүгін деп таңырқай қарады аға мен аудан орталығына даярлық курстарға келіп тұрамын осылай деді де сасқалақтаған қыз әрине мұнысы жалған еді аға облыс орталығындағы диагностикада жеңішем жұмыс жасайды ғой бәлкім соған айтып көреміз деді жәудір жеңешем деп тұрғаны әкесінің інісі есболдың әйелі ол қалай болар екен деді жігер екі ұштыла оймен жеңешемнің нөмірін телефоныңызға теріп мен хабарласып көрейін менің ұялымда ақшасы бітіп қалып еді деді мұндағы ойы жігіттің номерін қалай да есіне сақтап қалу еді мақұл көрейік деп жігіт жәудір айтқан нөмірді теріп қызға ұсынды телефонды қолына ұстаған қыздың сезімі тулап жүрегі жиі соға бастады мен ұнатқан мен сүйген жанның саусағының ізі бар ғой мұнда деп ұялыны сүйректей мен сипап қиялға беріліп кетті арғы жақтан алло бұл кім алло алло деген дауыстарды естір емес әріректе шылым шегіп тұрған жігер қыздың бұл әрекетіне сырттай таңғалса да сыр бермей жәудір қарындасым ұялға жауап берсе деген ұнамды даусын есін жинап ауа жеңіше қалайсыздар деді асығып бұл кім кім керек деген орта жасты алқымдап қалған әйел даусы сондайда тұрған жігерке де естілді мен ғой жәудірмін а бота көзім ау амансыңдар ма кімнің нөмірі мынау деп әлгі әйел даусын жұмсарта сөйледі ауыл қызына тән ұяңдығы мен сыпайылығын сақтаған жәудір бір күліп алды да істің мән жайын айтып түсіндірді ақ баланың жолдасы болса қалайша көмектеспеймін ертең жетсін деді де ұялының арғы жағындағы әйел шылым тұқылын арнайы жәшікке салған сұңғал бойлы сымбатты жігіт ол кісіні қалай тапсам болады деуі мұң екен қалаға диагностикалық орталыққа жеткенде маған қоңырау шалыңыз аға мен жеңгеге келіп тұрғаныңызды ескертемін деп жалма жан қағаз қалам алып нөмірін жазып берді жігер таңертең ерте діттеген жерге болуы үшін кештетіп қалаға аттанып кетті ертесіне бірінші сабақта қоңырау күтіп елеңдеп отырған жәудірдің ұялысына қоңырау шалынды алдыңғы партада отырған еңгезердей ірі сыныптасы талғатпен тасалып алло деп сыбырлап жігер ағанмын ғой деуі мұң екен екі беті ысып шыға келді апай сыртқа шығып келуге рұқсат па деді шықшиып журнал толтырып отырған ұсын бойлы жүзін әжім торлаған мұғалімге көзілдірігінің үстімен бажырая бір қарады бар соңғы кезде сабақты қойдың деді де қарлыққан үнмен өңменен өтерлік суық көз қарастан жүрегі дір ете қалды оқушы қыздың ытықтап сыртқа шықты да акт залына кіріп есігін жауып алды алло аға халіңіз қалай деді үстіке. арада айлар өтті сынаптай сарғып, ақын жігіттің қапшағайдағы шыжығы мен қызығы мол әскери өмірі басталғанына төрт ай болды таңның атысы күннің батысы әскери жаттығулар әскери тәртіп онсыз да жүріс тұрысы сымбатты жігітті сымдай еткізді ауылда қалған қыз сезімнен бейхабар жас жігіт бұл күндері қос өмірі жамбасына түскен ойнақы да жылы мейірімді жанары бидай өңді орташа бойлы сарқандықтың аруы меруертке көңілі кетіп жүреді мамырлаған көктем мезгілі де келіп жетті тау іспетте биік құмдардың етегін көмкерген құм қызғалдақтары әр жерден қылтиып шыға бастаған сырдың салқын желі өңін қақтаған әрі алыстағы сүйгеніне деген іштегі арпалысқа толы сағынышы жүзіне мұң ұялатқан жәудір бір мезгіл ауыл сыртындағы бектас көлінің жағасына барып ой сергітуді әдетке айналдырды сондағы мақсаты жігерге деген ыстық риясыз сезімін ақ параққа түсіру қызым біз сенен үлкен үміт күтеміз бір отбасына бір дәргер керек астанаға шет ел асып оқисың деп үміт артқан ата анасының сөздеріне бір ғана жауап айтты жоқ мен тігінші боламын қапшағайға кетемін есің дұрыс сенен осындайды күттім бе деді анасы жылап қайдағыны айтпа дәргер боласың деп әкесі қайтуланды көз жасына ерік берген қыз сыртқа шығып көлге қарай жүгіре жөнелді мен қалайда саған барамын махаббатым үшін кез келген сынға төтеп бере аламын деп іштей өз өзіне серт берді қолындағы қарапайым ұялдан тезетіп, жігердің нөмерін терді бұрын соңды бұлай жасамаған қыз өз өзінің қылығына есеп бере алмады арғы жақтан алло алло бұл кім деген құлағына жағымды қоңыр дауысты естігенде ұялысының қызыл тетігін баса қойды менің номерімді сақтамаған екен ғой деген реніші қылаң берді көлдің жағасына шыққан қалың өлең шөпті құшақтай ептеп жылап жіберді кеш бата жәудірдің ыстығы көтерілді дәрі дәрмек ішкенмен қыздың халі төмендей берді ауыл дәрігері сәрсенбай ағай қыздың жүрегін өкпе тұсын тыңдап көрді де ауруханаға апарып томографияға түсіріп көру керек деді қаншама тексерулер мен қан құрамындағы зерттеулер оң нәтиже берді дәрігерлер қыздың науқасын таба алмай ол махаббат ауруы деді жас қыздың пәк сезімінен тулап шыққан ішкі сағыныш еді жәудір ем дом қабылдап бір аптадан соң сабағына қайта қосылды ертесіне сабақтың үстінде қалта телефонына қайта қайта елеңдеумен болды кешке жігер аға қапшағайда тігінші оқуы бар деп естідім соның мекен жайын телефон номерін жазып жіберіңізші деген қысқа ғана хабарлама жіберген болатын бірақ жауап келмеді ертесіне хабар болмады сарқант аруына ес кетіп жүрген жігерге басқа ешкімнің де керегі жоқ еді демалыс күндері қалай да сол арумен жүздесуге асығып жүріп жәудірдің жолдаған хабарламасын оқымады да алматы бағытына қарай ақтөбе алматы поызды шиелі станциясына келіп тоқтады көкшіл көйлегі мен ұзынырақ көйлегінің тұсында ұқсас қол сөмкесі қасында үлкен қара жол сөмкесін сүйреткен ағасы нұркен мен жәудір 8-ші вагонның алдына келіп тоқтады әлде де ойлан қарындасым сенің жоғарғы оқу орнына түсуге білімің жетеді ғой деді нұркен қарындасына аға менің қалауым тігінші болу кім болсам да нанымды тауып жесем болды емес пе аға деді ағасының жүзін басқа жаққа бұрып жарайды қалқам жүрек қалауыңа ешкім қарсы болуға қақысы жоқ деді де қарындасын сонан соң жол сөмкені вагон ішіне кіргізіп орынна орналастырды он үшінші орын қасиетті сан ғой жолың болады деп қарындасының маңдайынан сүйіп бауырына қысты сен қорықпа қапшағайда әскери досым жігер бар сені күтіп алып орналастырады тапсырып қоямын деп хабарласып деді де нұркен қалтасынан ұялы телефонын алып қоңырау шалды жігердің есімін естуі мұң екен жаудырдың жүзіне күлкі үйіріліп көкірегін қуаныш биледі жүрегі кетті тырсылдап нөмірін жазып алшы деп ағасының жігерге айтып жатқан құлақ шалып қалды дүрсілдеген вагон не үйренбеген қыз түнімен көзілмей шықты дөңбекшіп әрі жатты бері жатты оның үстіне ұры қарылардан да қауіптенгені бар әйтеуір таңды әзер атырды екінші алматыға келіп тоқтаған пойыздан ығы шығы жолаушылар түсуде үлкен қалаға алғаш келуі болса да сырт көзге ештеңке білдіргісі келмеген ауыл қызы денесін тік ұстап сиретпелі жол сөмкесін сиретіп купеден енді шыға бергенде жәудір қарындасым деген таныс дауыс бүткіл әлемді нұрға бөлегендей саңқ ете қалды жігер жігерді көрген бекіні ару еріксіз жылап жігіттің мойнына асыла кетті тоқтаусыз ұзақ жылады сағыныштың көз жасы арлы берлі өткендерден де ұялмады рахмет саған тәңірім сүйгенімнің жанында болуды бұйыртқаның үшін деп іштей күбірлей берді күбірлей берді бірден келерді айтып күбірлеп тұрғанынан ыңғайсызданған жігіт қой мұның не қарындасым сонша қорыққаның не ағаң тұрғанда еш қорықпа деп қызды жұбатып әлек қайдан білсін өзіне ынтыққан жас қыздың сағыныштан жылап тұрғанын оқуына орналасқан жәудірдің ең бақытты күндері өтіп жатты жәудірдің оқу орны мен жігердің қызмет етіп жүрген әскери мекемесі өте жақын орналасқан еді күнде таңертең жәудірдің жатақханасының алдынан өтеді жігер жұмысына жігіттің қай уақытта жұмысқа барып қай уақытта өтетін уақытын жаттап алған қыз терезеден сыртқа қарап сол бір қара торы өзге жігіттерден сыртта еш айырмасы жоқ ауыл баласына ұзап кеткенінше ынтыға қарап тұратын жігердің жүрген жүрісі бойын тік ұстауы жалтыраған қара әскери етігіне дейін өте ыстық болып көрінетін іштей елжіреп көзімен аймалап тұратын бота көзі болды түн болса қиялымен ай кезіп жігермен сырласуды қалап жататын енді бой жетіп толықсып келе жатқан құлын денесі бірі ысып бірі суып ұйқысыз талай түндерді өткізгенде жігерге арнап жазылған жүрген өлеңдер күнделігін құшақтап ұйықтайтын қасындағы қыздар мұнысына сырттай білдірмегенмен іштей таңғалатын тың тыңқ тыңқ еткен өкшенің дыбысынан оянып кетті жүгіріп терезе алдына барса қасында екі жігіт бар жігер өтіп бара жатыр екен дәл терезе алдынан жүгіріп сыртқа шықты ұзап кеткен жігіттердің соңынан жігер жігер аға деп айғайлады қыздың даусын естіген жігіттер сондайдан бұрылып қарады жәудірді көрген жігер сәлем қарындасым деп риясыз күлкісімен қолын көтерді де қасындағы жігіттермен бірдеңке айтып ұзай берді аға мен сізді сүйемін сіз үшін барлығынан бас тартып осында келдім күндіз көзіме түнде кірпігіме жасырған махаббатымсыз сүйем сізді сүйем менің сізге деген ыстық махаббатымды жүрек күнделігімді ашып оқысаңыз ғой шіркін деген қыз көз жасына ерік беріп сабағына да бармастан керуертіне егіліп құлай кетті қапшағайдың бүгінгі таңы тым ерекше группаластары лена мен гүлнар Жаудырге бұл күндері айнымас дос болып сырлас құрбы болып алған қайда барса да үшеуінің жұптары жазылмайтын сабақтан соң қаланың сырт жағындағы ғашықтар мекені аталып кеткен демалыс орнына жиі баратын үш құрбы әдетке айналдырды сондай күндердің бірінде лена ақтөбелік жігітпен танысты тез тіл табысып кеткен қосқашық ғашық бірін бірісіз күн кеше алмайтын халге жетіп кездесіп жүрді дене бітімі сәл толықтау қысық көз сары өңді жігіттің тым жылы босы жәудірге ұнамайтын жәудірдің мұнысына қарап жатқан лена жоқ жігіттер қыдыртуға келсе жәудір мен гүлнарды қосып алып ертіп шығатын сондай күндердің бірінде әлгі сары жігіт үш құрбыны кешкі клубқа апарды бұрын тек сыртта естігені болмаса мұндай орынға кіріп көрмеген ауылдың қара торы қызы жәудір жан жағына тосырқай қарады кешкі клуб деген жәудірдің пайымдауынша арақ шарап ішетін жын жыпырлар жиналатын орын өзі секілді жастарды салмақты ересек кісілерді көргенде өз ойының қате екенін ұғынғандай болды клуб абыр сабыр құлаққа жағымды әуен зыр жүгіріп қызмет етіп жүрген даяшылар бұлар төртеуі шеткердегі орындыққа жайғасты ас мәзір жазылған қағазды ленаның қолына ұстатқан сары жігіт қыздың асты үстіне түсіп жан не қалайсың не ішесің деп бәйек гүлнар мен жәудір бір біріне қарап күліп қояды тілі өткір көзі көк гүлнәр әзіл шыны аралас біз сіздерге кедергі жасап отқан жоқпыз ба ғашықтар деді де күліп сөйлеп қояды сендер не қалайсыңдар деді жігіттің бұл қылығына үш қыз бір күліп алды әсем әуен тына қалып қолына микрофон ұстаған сұңғақ бойлы жігіт бүгін біздің ортамызда бірнеше туған күн иелері бар екен ортамызға шақырамыз деп туған күн иелерінің есімдерін айтты аяна ару дулат мырза жігер мырза жігердің есімін естіген жәудір жан жағына қарап жігітті іздей бастады қалай көрмегенмін қай жағында туған күні екенін неге ертерек білмедім екен деген ойлар қыздың санасына демде жаулап алды бір есіктің қасында бес жігіт қоса еріп ортаға жігер шықты жігерді көрген құрбылары мынау сенің алда саған қой деді жәудірге көзі күлімдеп жүрегі елжірей қарады жігерге клубтың бүгінгі кешін өткізіп тұрған әлгі сұңғақ бойлы жігіт тақпақтатып мақалдатып туған күн иелеріне ыстық лебізін білдіруде шетте сәл тасала жерде отырған жәудір қанша елжіреп тұрғанмен, жігермен ортаға шық билеуге ұяңдық жібермеді бейбіткен біткен соң жігер қолына микрофон алып барлығына рахметін айтып ұлы дана абайды оқып мұқағалидың жырларын жаттап нұрайғышевтың махаббат қызыл мол жылдарын жастанып өткен ұрпағымыз ғой деп бір өлең оқымасам деп поэзиядан ұятты дегенде барлығы үнсіз тына қалды қоңыр бірнен бірінен соң бірін үш өлең оқығанда жігітке ынтық болмаған қыздар кемде кем болған шығар бірақ бұл күні жігерді ол клубта байқамады жәудір жігерге смс хабарлама жалдап туған күнімен құттықтады Жатаханаға келіп өз ойымен арпалысып жатты неше түрлі қиялдарға батты сабақтан шығып оңаша қыдырғысы келген жәудір ғашықтар мекеніндегі күзгі баққа келді аяққа тапталған түсті қалың жапырақтардан бірнешеуін жинап алып қос қайынның ортасына қойған орындыққа отырды сөмкесіндегі жеңіл тамағын алып жеді бірақ асқа тәбеті болмады қойын дәптерін алып шимайлап өлең жазған болды онысы ұнамай парақты жыртып тастады осылай бірнеше рет қайталанды неге көпшілік демалатын жерге қағаз тастайсыз қарындас деген ту сыртынан естілген дыбысқа селк ете қалды қараса жігер екеуі езу екі құлағында біртеңкеге мәз сені деп барсам жоқсың қасыңдағы қыздар осы жаққа кетті деген соң осында келдім жәудір тілі байланып қалғандай бота көзі бақырайып жерде жатқан шемайланған қағаздарды жинай бастады жігер де енді жинайын деп еңкегені сол еді жоқ өзім жинаймын деді ұшыра тез жинап алды да дереу сөмкесіне мыжып сала салды қыздың мына әрекетіне таңданған сезімтал жігіт қарындасым сенде бәрі дұрыс па деді иә иә деді ертең қалалық мәдениет үйінде жас ақындардың мүшәраясы өтеді соған кел деді жігіттен шақырту алған қыздың қуанышы қойнына семай иә иә барамын аға деп қуанды сұңғыла ойлы ақын жігіт қыздың сонша қуанғанына іштей бір күліп алып жер бір жерден тамақтанып алай қарындасым деп қызға қолын созды жігіттің қолын ұстап орнынан тұрғызып орындықта тұрған сөмкесін алып беріп ілтипат көрсеткеніне іштей дән риза бөлмеге сән беріп тұрған үлкен гүл салатын вазаға қарап ойланып жатқан жәудір арман қанатымен әлемді шарлап кетті менің аппақ сезімнің кейіпкері өзіңмен мәңгілікке бір болуды қалай армандайтынымды білсең ғой шіркін сенің жанымды елжіреткен көзқарасыңа мына жалғанда бірде бір көзқарас тең келмес деп өзінше қиялдап жатты көзі енді ілінген жәудір шошып орнынан атып тұрды күнделігім күнделігім қойын дәптері есіне түсіп орнынан ұшып тұрды жас болса да талайды басынан өткерген жымқылсы ойлы лена ауыл қызының қылығына көрпе астынан сығылып күліп жатты лена отырса отырып жүрсе жүректі көлеңкесі болған ұйқысы қалың гүлнар тырп етпей пысылдап жатыр күнделігі кеше кервертің үстінде қалғаны есіне түскен жәудірдің жүрегі зырқ ете қалды демде арқасынан суық тер жуып жастығының төсенішінің астын қарады еш жерде жоқ қасындағы құрбыларын оятып сұрауға дәті бармай кітаптар тұрған сөрені айықтарды оқуға арналған нұсқаулық жинақтардың арасынан тапты табылғанына қуанып еріксіз жымиып қойын дәптерді кеудесіне қысқан күйі төсегіне кетті жәудірдің әрбір қимылын бақылап жатқан лена ағаң қандай аға екенін білдік сырттай момақан болғаныңмен ішіңде арамы ой бар екен иә деп жымылқысы ойын бір дейін деп қойды кинодан соң жігер жәудірді жатақханасына келіп тастап жұмысына қатынайтын пәтерге жақындай бергенде телефоны шыр қалды түнгі клубта жұмыс жасайтын сары қыз екен жаным мен жұмыстан шықтым бірге болғын келмей деген сары қыздың сұрағына селқос жауап берді таңертең ерте кетуім керек жаттығу алаңына ренжіме деп қысқа жауап берді де ұялысын өшірді ішке кіруге асықпай қалтасынан шылым алды да орындықта отырып ұзақ ойланып бірінен соң бірін бастады мен өзі не істеп жүрмін мына жүрісім не әр көбеліктің соңынан ақшамды шашып мені сүйген мен сүйген меруертіме адалдығым кәне әкем алдағы бұзықтықтарымнан талай жер шұқыды мен үшін енді мына жүрісіме жол болсын өз өзімді қолға алайын деген сансыз сұрақтар мен ойлардың жетегімен ұялысына сақталған небір қыздардың нөмірлерін өшіріп тастады олардың арасында жәудірдің де нөмірі қоса өшірілген еді ештеңені сездірмеген қос қырбы жәудірмен күліп ойнап жалған аңқауласып жүрген күндері өтіп жатты күнде керзі етігінің өкшесі тақ етіп терезе алдынан өтетін ақын жігітті көрмегеніне бүгін үшінші күн күн еді күні бойы телефонына қайта қайта үңіле берген жәудірке қос бірін бірі түртіп сыртынан күліп отырды шыдамы таусылған қыз ақын жігітке қоңырау шалды тұтқа алынбайды тағы шалды тағы жауап жоқ көңілі демде құлазып көкірегі сағынышқа толып шыға келді түскі астан соң кітапханаға келген қыздың көңілі жай таппай тыпыршып алаңдаумен отырды алдындағы кітапта емес қалта телефонына қайта қайта үңіліп отырған қыздың қылығына оқу залындағы оқырмандар жақтырмай қарасты ту сыртынан пышақ ұрғандай болған көзқарастардан қаймыққан қыз тез жиналып шығып кетті не де болса ауылдағы ағасынан білмек ниетпен ағасына қоңырау шалды қарындасының даусын естіген ағасы мәз болып сабақ қалай қарның ашып жүрген жоқ па ақшадан қысылып жүрсең айт қанша керек деді айтпақшы жігер ағаңды көріп тұрсың ба деді ағасы біраз болды көрген жоқпын жігердің бар жоғын онша мән бермейтін адамша бірақ ішінен ағасы бір хабарын айтса екен деген үмітпен жас аруды сағынытып ақын жігітте оралды жаттығу алаңынан бидай өңімен күнге қақталып бұрынғысынан да сәл қарайған жүзінен шашаңқырақ денесі тарылып сымдай болған жігіттің бойы ұзарып кеткендей рота командирі пен етене араласып сыйластығы жақсы ақын жігіт өзіне үш күн демалыс жариялаған екен үш күн бойы түнгі клубта тән ләззатын алумен өткізіп жүрген екен алдан келген аңғал қарапайым жігітті қыздарға тұрақсыз рота командирі өзімен бірге қайда барса да сонда ертіп жүрген екен жігер қыз келіншектерді ай сайын емес күнара қолға ауыстырғандай бірінен екіншісін емініп кісі айтса нанғысыз нәпсі құмар жанға айналғанын өзі де аңғармай қалып еді ұлты бөлек екі қызды құшақтаған ақын жігіт пәтеріне келе әлгі қыздармен алма кезек ойына келген жасап өзінің нәпсісін қандырумен болды бозала таңнан шырылдаған ұялының даусынан оянды рота командирі екен кешкі кезекшілікке шығасың бүгін деді де зілсіз бұйрықпен басы меңсең жігіт зерде шашылып жатқан шемішке мен бос шөлмектерге қарап түнде не болғанын есіне түсіргісі кеп бақты әңгіменің жалғасын тыңдау үшін төмендегі описание бөлімдегі сілтемеге өтіңіздер немесе комментарий бөлімдегі сілтемеге өтіңіздер қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және достар осылай менің каналыма кірген кезде осы жерде Плейсте деген бөлім бар Плейсте бөлімінде өте көптеген пайдалы видеолар ұлағатты нақыл сөздер аудиокітаптар, қол қолөнер рецепттер бар одан бөле қазақша әңгімелер жинағы бар осы жерден өзіңізге қысықты қазақша әңгімелер жинағын тыңдасаңыздар болады қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар барлықтарыңызға мың алғыс